Қымбатты телекөрмендер, Таң Шолпан бағдарламасы тікелей эфирдегі жұмысын жалғастырады. Біз дәл осы тақырып төңірегінде бүгін студия қонақтарымен арнайы сұхбат құрамыз, талқылаймыз, жіктейміз, сол үшін бізбен бірге болыңыздар. Бүгін бізде қонақта таныстырып өтейін, зейнеткер, аудандық ақсақалдар алқасының төрағасы Серікқазы Байқоңыров ағамыз. Ассалаумағалейкум аға. Қош келдіңіз. Этнограф, журналист, Бекен Қайрат ағамыз келіп отыр біз арнайы. Қош келдіңіз аға. Және де болашақ еліміздің тізгін ұстар азаматтарым 11 жасар Әлтайыр Кәрім мен 10 жасар Мұхамеджан Жұбаныш. Қош келдіңіздер, жігіттер. Қалдарың қалай? Жақсы. А, 8-десің бе сен? Мен сені 10 жасар екен деп, байқап отырсам, сен 8 жасар екенсің ғой. Жақсы. Қайырлы таң. Студиямызға қош келдіңіздер. Әр сәрсенбіде Таң Шолпанның төрінде біз ұлттық дәстүрлерімізге міндетті түрде тоқталып, әр қайсын жіктеп отырамыз. Бүгін енді тектілік феноменіне тоқталайын деп отырмыз. Яғни қазақта жеті атасын білмеген жетесіз деген сөз бар. Бүгінгі жастар қаншалықты біздің замандастарымыз жеті атасын біледі және оның маңызы қандай деген сұрақ бізді толғандырады. Ең әуелі өзіңізден сұрайықшы. Жеті атаның маңызы неде? Жеті атаның маңызы өте жоғары. Жоғары деп айтатын себебім, бұл енді жеті атаға толмай қазаққа үйлендірмеген баласын, жеті атаға толмай ешқайдан шашын, ешқандай шара жасамаған. Жеті ата деген ұғымда қазақтың қанының тазалығы, қазақтың өзінің тазалығы жатыр. Жеті атасын білмеген жетесі деген қазақтың сөзі бар. Оны айтқан себебі, жеті атаға толмай жаңағы үйлендірмегеннің арқасында жетесіз деп айтатын себебі сол деп ойлаймын. Бекен аға, енді өзіңіз осы тақырыпта қалам міндеттер тербеген шығарсыз. Бұл тақырыпты енді сізден артық білетін адам кемде кем ғой? Бұл жеті ата дегеніміз негізінен генетикалық жағдайдың сыртында мұнда үлкен мән бар. Жалпы қазақ халқы рулық құрылымның ұлы даланың мәдениетін бойына сіңірген тұтас қоғам. Егер қазақтың ұлы қоғамын білмейінше, оның жаңа генетикалық жаңа даму әлеуметтік жағдайын түсіне алмайсыз. Сол ұлы құрылымның негізгі тетігі жеті атадан құралады. Мәселе жеті ата қыз беріп қозғалу емес, мәселе туыстық қатынас сақтау. Түсіндіңіз ба? Өйткені сен өзіңнен қыз ала берсең, туыстық қатынасың өрлемейді ғой. Құда болу, құдандаулы болу керек деген сияқты. Сондықтан бұл жеті атаның мынандай бір мәні бар. Жеті атасын білген ол жеті жұрттың қамын жер дейді. Ал жеті жұрт деген кім? Түсіндіңіз бе? Сондықтан бұл жерде жалпы біздің көшпенділер қазақ қоғамында ең бастысы адам факторы, адам капиталы бірінші орында отырады. Айталық, біздің қазақ қоғамында құл болмаған. Неге? Ал сізді білесіздер ғой, ислам шариғатының ең негізгі тетігі адамды құлдықтан азат ету. Демек құл болмаған қоғам қалай? Бұл әлеуметтік теңсіздік болған, теңдік болған бұл жерде. Сондықтан жаңағы жеті аталық құрылым, жеті аталық құрылым, осыны толық қамтамасыз ете білген. Сонан кейін екінші жағынан жеті аталық құрылымда әлеуметтік жауынгерлік мәні бар. Яғни сен өз өн, сенің жаңағы көшпенділерді әскери жауынгерлік тактиканы ондыққа, жүздікке, мыңдыққа, төмендікке бөліп отырған. Сонда бір атаның, бір әулеттің, бір шаңырақтан 10 баласын ондыққа қойып қояды. Ал сол әулеттің аталықтың баласын жүздікке қояды. Ары қарай сол ұру-ұрумен жаңағы құрылым болады. А мұндай жағдайда ол соғысқанда бауырын жауға бере ма? Түсіндіңіз бе? Міне Шыңғысхан осындай жүйе, бұл түріктен шыққан жүйе. Екінші, жеті атаның ішінде тәрбиелік мәні бар. Тәрбиелік мәні бар. Әлеуметтік тәрбиелік мәні. Тәрбиелік мәні деген сөз, жалпы қазақ қоғамында институттар бар. Ененің, атаның, әженің, батырлардың, жыраулардың, ақындардың, ахундардың деген сияқты. Осының басы жеті аталық жаңағы генетикалық дейміз бе, не дейміз, әлеуметтік құрылымға негізделіп жасақталды да тәрбиелік мәні бар. Енді айта берсек көп. Мұны тек қана жаңағы қыз алыспау, қыз беріспеу деген ол бері жақ көрінісі ғане. Бері жақ көрінісі ғане. Өйткені бізден басқа халықтар, түркі халықтары, мұсылман халықтары ағасының баласын ала береді. Қаны бұзып кеткен жоқ қой. Мәселе онда емес. Мәселе сен өзіңнен қыз алмау арқылы, басқадан қыз алу арқылы соны туыстық қатынасы қоғамды тұтасын сақтап тұрған жоқсың ба? Сол арқылы бүкіл бүтін қазақ қоғамды тұтасып тұрған жоқ қой. Түсіндіңіз ба? Ең негізгі осында жатыр. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Жаңа қорғаннан Ерубай есімді көрерменіміз хабарласып отыр. Біз байланысқа қосып пікірін білейікші. Қайырлы таң, ассалаумағалейкум. Сіз тікелей байланысасыз. Сәлеметсіз бе, Ерубай аға?
Тыңдап тұрмыз, өзіңізді айта қойыңыз. Тікелей эфирдесіз. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Ассаламу алейкум. Құрметті қазақ елі, құрметті таңшолпан жүргізушілері. Мына бүгінгі сәрсенбінің сәтті күні баршамызға бақыт, береке, ынтымақ ала келсін. Көп рахмет. Бұл шежіре деген мәселе өз бұрыннан келе жатқан дүние. Жаңа қонақтарда айтып отыр ғой, жеті атасын білмеген жетесіз деп. Иә, бұл өте даулы мәселе қазіргі кездегі. Мына кезінде Мәшһүр Жүсіптен бастап Мұхамеджан Тынышбаевтың шежірелері осы соңғы бір 15-20 жылдың көлемінде шежіре жазғыштар көбейіп кетті. Біліп жазады, білмей жазады. Сол мына кейбірде қарап отырсаң, мына Сейіткен Жақметовтің жазған дүниелері, Ақселеудің жазғандарында біраз дүниелер бар. Ал енді осы қарап отырсаңыз, осының ішінде қарама-қайшылықтар көбейіп кетті. Солар анау ата бабамыз осы уақытқа дейін айтып жазып келген дүниені жоққа шығарушылар көбейіп кетті. Сондықтан мына мен айтар едім, қазақта шартық қошқар ем бұзады, шалам молда ел бұзады дейді. Мына ғалым екенін деп аузына келгенін жазып ұруды ұруды бірін біріне айдап салуды тоқтатпай болмайды. Бұл шежіренің ешкімге ойыншығы емес. Бірақ екінші бір мәселе, мына шежіре жөнінде қазір баяғы қазақтар бабаларымыз жеті атадан кейін олардың ара жігін ажыратып қыз алысатын ағайын еді, ұру етіп шығарған. Бірақ осы мәселе соңғы 100 жылдың көлемінде болмаған дүние. Міне соның нәтижесінде қазір 13 атаға дейін кетіп 14 атаға кетіп жатқандар бар. Бірақ олар әлі сол баяғы біздің жәндегі туыстық байланысымызбен қыз алыстай отыр. А бірақ осының арасының өзінде қазіргі жағдайда бірен саран бір рудан қыз алып қою жағдайлар кездесіп жатыр. Яғни бізде мына ата атаны бөліп ұру ұруға бөлу мәселесін баяғы ата бабамыздан қалған жолды ала жіпті кесуді қайттан бір қолға алып Қазақстан бойынша бір осыны жөнге қойса деген тілегім бар. Жақсы, Ерубай аға, таңғы уақытыңызды бөліп бізге хабарласқаныңызға ерекше алғыс білдіреміз. Расымен де өте орынды сыни пікір айтылып отыр, иә? Яғни қазір жазғыштар көбейіп кетті. Бұл мәселенің екінші бір жағы, иә? Жалпы жаңағы елбасының жеті қыры деген мәселе қозғалып, ұлы дала мәдениеті. Иә. Сол ұлы дала мәдениетінің бір бөлшегі мына жеті атаға, иә. Және соның құжаттамасы негізі, түсіндіңіз бе? Сосын мына жеті атада ана ағамыз дұрыс айтып отыр. Бұл жерде тектілік панемені бар. Өйткені жаттан қан араласып кетпеу, жаттың тәрбиесі сіңіп кетпеу. Түсіндіңіз бе? Мен бір факт айтайын. Мысалы Шыңғыс хан заманында Шыңғысқамен бірге өмір сүрген Жамұха деген қолбасшы болды. Өзі тек тұқым жағынан жаңағы неге келеді Шыңғысханның. Бірақ ол хан болмайды. Өйткені оның жетінші атасы іште келген бала болады. Қатулағанның кезінде. Ол мәңгі хан болмайды. Ол мұңғыл емес. Екінші, көне түркі заманында атын ұмытып отырдым, Тауғаштың кезінде болу керек. Сонда хан сайлағанда әлі Қытай жазбасында бар. Мысалы мынау неге хан болмайды дейді. Өйткені мұның алтыншы әжесі шапқыннан келген көмет дейді. Түсіндіңіз ба? Сондықтан бұның арғы генетикалық тәрбиелік, түсіндіңіз ба? Арғы ма? Маңызды. Ол код ғасырлар бойы сақталады деген сөз. Түсіндіңіз ба? Жаңағы өзінде мынау жаңағы рухани жаңғыруды айтады ғой елбасы. Ұлттық код жаңғыртыңдар осы. Бұл жаңғыртыңдар деген тәрбие. Енді Серікқазы ата, бүгін Бекен аға, бүгін біздің студиямызда екі кішкентай болашақ міне жастар отыр. Бүлдіршіндер отыр былай айтқан кезде. Еліміздің болашағы. Иә, Әлтайыр мен Мұхамеджаннан сұрайықшы, жеті ата дегенді қалай түсінесіңдер сендер? Жеті ата дегеніміз жаңағы келе жатқан ұрпақтың жалғасуы деп ойлаймын. Ұрпақтар жалғасуы деп ойлайсың, иә? Жақсы, сен Мұхамеджан, сен қалай түсінесің? Жеті атаңды білесің ба? Иә. Айтшы жеті атаңды қазір. Жұбаныш, Әмин, Әбу, Жақай, Асан, Есен, Жарылғап. Міне қазіргі балалар жеті ата деген кезде, енді расымен де Бекен аға, Серікқазы ата, бірден жеті атасын атап береді. Бірақ бұның түпкі тамырын, ары қарайғы байланысын толығымен де көп ата-аналар, көп қазіргі қоғамдағы үлкен кісілер жөнді түсіндіре бермейді.
Яғни жеті ата деген жай ғана бір жеті атаны атап беру ма, жоқ әлде бұның біз шатастырып алған тұстары өте көп пе қазіргі уақытта? Негізі болу керек. Ата, қалай ойлайсыз? Ол енді тек қана атап беру емес, жеті атасын құлағына құйып, нақты түсіндіретін болса, бұнда жаңа айтып отыр ғой, журналист Тосқан. Өте құнды мәселе, өте тарихи мәселе. Бұл енді жеті атасын біліп қана қалу балалардың осымен тоқтамай, жеті атаға мысалы қандай мәселелер кіреді, қандай сұрақтар мысалы ажында тұр, соның бәрін жеткізіп айта алса деген ойдамын. Әлтайыр, саған ата-анаң осы жеті атаңды қай уақытта үйретті? Неше жасыңнан білесің? Мен 5 жасымнан, қателеспесем, білемін жеті атамды. Қонақта бір жаққа туыстардың үйіне барғанда міндетті түрде сұрайтын шығар, иә? Әлтайыр, жеті атаңды атап берші деп. Иә. Ендеше сен бүгін қонаққа келдің бізге, үлкен міне көрермендердің алдында отырсың. Жеті атаңды атап берші. Абдырахман, Тілеулі, Нарымбай, Атығай, Саржан, Үсен, Кәрім. Әре келді. Бізге хабарласып отырған көрермен бар екен. Біздің студиямызда жігіттер болса, жеті жасар кішкентай қыз, аруымыз, біздің кесте стар, қарақат есімді ару хабарласып отыр екен. Оны да байланысқа қосайық, ол да өзінің жеті атасына айтқысы келіп отыр ғой деймін. Қарақат, сәлем, сен тікелей байланыстасың. Қарақат, қайырлы таң. Айта ғой. Мен дайынмын. Айта ғой дайын болсаң. Айта ғой, айт. Алтай, Байдалы, Дәуле, Шоқаман, Амалшыдық, Құтжан, Жанатуған, Досмайыл, Төлепберген. Өй, айналайын сен тіліңнен, дауысыңнан айналайын. Көп рахмет, таңғы уақытыңды бөліп, міне, таңғы сағат 8:20-да бізге хабарласып, Бекен аға, жеті атасын айтам деп тікелей эфирге арнайы хабарласып отыр. Қазір жансын дейміз. Иә, қазір осындай ұрпақтар бізге аздық етеді расымен де. Қазір көптеген кішкентай бүлдіршіндеріміз тіпті жеті ата былай тұрсын қазақ тілінде сөйлей алмай жүретіндеріне қалай ішің ашып айтасың ол уақыт? Жалпы бұл мәселе жеті атадықта бізде деген шежірелігіміз, тәрбиелік мәні бар қайта қайта айтады. Түсіндіңіз ба? Елбасымыз айтты ғой, біздің қазақ тарихында ұялатын ештеңе жоқ деп. Сондықтан ұрпақ жеті атасының тарихында ұялатын ештеңе болмау керек. Оның тарихына бас қосылмау керек. Түсіндіңіз ғой? Өйткені мына әлемнің өзінің генетикасында нелер бар. Мысалы еврей халқын алайық, аналықтан кетеді. Біз аталықтан кетеміз. Біз аталықтан кетеміз, иә. Сондықтан аналықтан кеткен адамда тек болмайды. Өйткені әке жоқ қой. Осыдан сақтанған жүйеміз біз негізінен өстік. Түсіндіңіздер ме? Бізге қымбат телекөрермендер, сіздер хабарласа отырыңыздар, байланыс телефонымыз 75-72-22. Біз дәл қазір шағын жарнамаға үзілеміз, содан кейін осы тақырыпты ары қарай студия қонақтарымен жалғастырамыз. Алыстап кетпеңіздер.